Израиль, Палестиналық Хамас қозғалысының нысандарына өден соққы берді. Әскерилердің мәлімдеуінше қару-жарақ шығаратын зауыт талқандалған. Әскери операция кеше Хамастың Газа секторынан еврей елінің аумағын зымырандармен атқылауына жауап ретінде жүзеге асырылған. Бірақ шабуылды Газадағы ешбір қарулы топ мойналған жоқ. Әте кетейік, таяу шығыстағы ахуал қайта шиленісіп тұр. Оған өткен жұма күні Иерусалимдегі Әл-Ақса мешітінде Израиль полициясы мен палестиналықтар арасындағы қақтығыс түрткі болды.